Дәрігерлер наразылық білдіру үшін көшеге шығыпты. Бірақ билік дәрігерлердің не қалайтынын түсіне алмапты. Өйткені баннерлерде нақты не жазылғанын ешкім анықтай алмаған екен. Жаным, сен менің көзіме шөп салдың ба? Иә, қымбаттым, 3 рет. Ал қашан? Сен өз кәсібіңді ашқың келген кезде банктердің ешқайсысы несие бергісі келмей, кенеттен банк президентінің өз келісім берген есіңде ме? Иә, есімде. Рахмет. Сен бізге бай болуға көмектестің. Бірақ екінші рет қашан болды? Есіңде ме, сен қатты ауырып, саған ешкім ота жасағысы келмеді. Сосын кенет бас дәрігердің өзі ота жасады. Иә, есімде. Рахмет. Сен менің өмірімді сақтап қалдың. Ал 3-ші рет қашан болды? Есіңде ме? Сайлауда озып шығу үшін саған 63 дауыс жетпей тұрды. Сәке, сенің 2 мерседесің болса, біреуін маған берер ме едің? Әрине. Ал егер сенің 2 яқтаң болса, біреуін берер ме едің? Әрине. Ал егер сенің 2 тауығың болса, біреуін берер ме едің? Бәке, бұл әділеттік емес. Сен менің 2 тауығым бар екен, жақсы білесің. Бір тойда бір аға арақ ішіп отыр екен. Оны көрген тамада бұлай деп сұрапты: аға, не үшін бірден 3 стаканмен ішіп отырсыз? Сөйтсе жаңағы кісі: біреуі өзім үшін, қалған 2-і бажаларым үшін депті. Тағы бір тойда тамада жаңағы кісіні көріп қалады. Қараса, бұл тойда 2 стаканмен арақ ішіп отыр екен. Тамада тиісіп: аға, бір бажаңыз қайтқан сияқты, арты қайырлы болсын деп жатса, жаңағы адам: жоқ, 2 бажам да тірі депті. А онда не үшін 2 стакан десе: әй, өзім арақты қойып кеткенмін депті. Күйеуі 1-2 күннен кейін мас болып келіп, төсекке құлай кетіпті. Әйелі: қайда болдың деп сұрай алмай, жарайды, ертең сұраймын деп қасына жата салады. Түнде күйеуі: Әлия, Әлия деп қатынын құшақтай береді. Әйелі мұны ести сап, ас үйге кіріп, Әлияны көрсетейін саған деп ауырлау заттарды салдырлатып іздей бастайды. Күйеуі оянып, сұмдық болғанын сезіп, ол да ас үйге кіре сап, дәу пышақты алып қораға қарай беттейді. Қайда барасың десе: қара қойды союға. Не үшін? Түсіме Әлия мен Мәншүк кіріп жүр, Құран оқытамыз депті. Кемпір мен шал немересін ортаға алып жатады дейді. Шал кемпірге шаруасын бітірейін деп еңбектеп келе жатса, кемпірі: ой албасты башары, немере ояу жатыр депті. Тағы бір еңбектеп келе жатса, кемпірі: ой албасты, немере ояу жатыр деп қайтарыпты. Сөйтіп кемпір ұйықтап қалады. Шалы тағы еңбектеп келе жатса, немересі ояу дейді. Апасын оятып: ана албасты тағы келе жатыр депті. Бір орыс баласына өсиет айтыпты: мен өлгенде қазақ зиратына жерле деп. Кейін баласы өсиетін орындап, қазақтың арасына жерлепті. 3 күн өткен соң баласының түсіне кіріп: мені басқа жаққа жерлеш, кімің бар деп қазақтар араққа жұмсай береді екен депті. Екі әйел Алакөлге барыпты. Содан суға шомылып, батпаққа түсіп рахаттанып, дем алып қайтып бара жатып, айтады дейді: байдан көрмеген рахатты лайдан көрдік қой. Бір жігіт сыған қызға ғашық болып, оған: менің аяулы жарым болшы депті. Қыз: мен тек анамның айтқанымен жүремін. Базардың алдында қайыр тілеп отыратын анамнан сұраңыз депті. Жігіт қыздың анасына барып, бәрін айтыпты. Қыздың анасы: менің сынағымнан өтсең, қыз сенікі. Менің сынағым бойынша 7 күн сен мына менің орнымда қайыр тілеп отырасың депті. 7 күннен кейін қыздың анасы жігітке келіп: жарайсың, сынақтан өттің, қызымды беремін десе, жігіт: қызың да өзің де құрып кет, мына жерде ешкімге бермеймін депті. Екі тақырбас төбелес алдында шаштан жылу жоқ депті.
Неге кешіктің? Жастықтың бұрышынан басымды соғып алып, 2 сағат бойы есімнен танып қалдым. Күйеуі жұмыстан келіп әйеліне: "Қалың қалай жаным?" "Бәрі жақсы қымбаттым. Борщ пісірдім, котлет қуырдым, терезелерді сүрттім, балалардың кірлерін жуып тастадым. Міне енді нәски тоқып отырмын. Ал егер ертеңде интернетке ақша төлемесең, жауыз, мен сені өлтірем", дейді. Бір күні 2 құдағи кездесіп, қыздың дүниесін ақылдасып жатыр дейді. Қыздың шешесі қағаз қалам беріп: "Ал құдағи, жаз не керегін", деп жігіттің шешесіне айтыпты. Сөйтіп әлгі құдағи жанына не керек барлығын жазған ғой. Қыздың шешесі қарап тұрып: "Бір нәрсені ұмытып кетіпсің ғой", деген ғой. "Не ұмытыппын құдағи?" десе: "Зеленка", депті. "Ойбай ау құдағи, зеленканы не істеймін?" десе: "Езуің жыртылғанда жағасың", депті. Қазақ пен орыс бір бөлмеде тұрыпты. Қазақ орысқа жұмбақ жасырыпты. "На букву П лежит под кроватью", депті. Орыс ары ойланып, бері ойланып: "Сдаюсь", депті. Қазақ: "Ботинка". "Не ботинка, а ботинка, дурак", деп орыс ашуланыпты. Қазақ: "Ну ладно, еще одна загадка. На букву И тоже под кроватью лежит", депті. Орыс ойланып шешімін таппай, тағы да "Сдаюсь", депті. Сонда Қазекең: "Второй ботинка", деген екен. Бірде досыммен қалжыңдасып, оны гей сайтқа тіркемекші болдым. Сөйтіп, оны электрондық поштасына енгіздім. Бәрі ештеңе болмас еді, егер мұндай пайдаланушы тіркелген деген хабарлама шықпаса. В общем, мен көшеде келе жатсам, бір топ көңілді балалар жерде бір нәрсе құрып жатыр екен. Мені көре салып тұра қашты. Не істегендерін көргім келіп жақындасам, кім білген олардың свежі тезекке петарда салып қойғанын. Кавказдық жігіт дүкенге тауық етін алу үшін келеді. Бірақ тауықтың орысша қалай айтылатынын ұмытып қалады екен. Содан ол сатушыға жұмыртқаны көрсетіп: "Маған мынаның анасы керек", депті. Қонақтар анда-санда үйде жинап тұру үшін қажет.